Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Дәл қазір сіздер хабар арнасында хабарлайық жобасын көріп отырсыздар. Біз бастаймыз. Бүгін 8-ші Наурыз, бейресми сабақтан қашу күні. Бұл мейрамды міндетті түрде 8-ші Наурызды, 7-ші Наурызды күтпей-ақ тойлай беретін оқушылар өте көп. Вашингтонда домбыра үйірмесі ашылды. Болашақта Асхат Қылышбек пен Джексон Мартинестің айтысын көріп жатсаңыздар, таңғалмаңыздар. Павлодарда бала бизнес байқауы өтіп жатыр. Арасында Қораз кәмпит зауытын ашуды аңсап жүрген балалар да бар екен. Польшада 19 жасар жігіт жылқы ұрлап кетті. Кейін ол жылқыны өзінің 3-ші қабаттағы пәтерінде жасырмақ болған. Соған қарағанда үйінде бір тай қазан тығулы жатқан секілді. Репортаж жүргізушісін түсірілім барысында судан секіріп шыққан балық бетінен ұрды. Соған қарағанда жүргізуші балықтың намысына тиетін сөз айтқан секілді. Қымбатты көрермен, ертең 8-ші Наурыз, қымбатты жігіттер, түннен түгел шығайық. Қадірлі менің әріптесім Руслан Тай және әнмен әрлейтін әділет бүгінгі бағдарламаны біз қымбатты көрермен сіздер үшін барынша көңілді етуге дайынбыз. Бүгінгі бағдарламада ерекше қонақтар сіздерді өздерінің әдемі ерекше жаңалығымен таңғалдыруға келіп отырған продюсер қыздар Әсел Тоянова және Айгүл Ақсамбиева. Әнші Азамат Төреханмен бірге бүгін біздің төрімізде. Қарсы қыздар, қош келдіңіздер. Қош келдік. Қымбатты көрермен, бүгін біздің төрімізде екі бірдей ерекше әдемі сұлу Айгүл және Әсел. Және сол екі қызды ертіп келген азамат.
Hoş geldinizler. Ыңғайлы ма, қолайлы ма, бәрі дұрыс па? Рахмет. Қымбат көрермен, бүгін 7-ші Наурыз жігіті жоқ, екі қызды біз әреңіз деп таптық. Олар біздің ортамызда. Және 2024 жылы да жалпы үлкен қыздармен жүру тренді жалғасып жатыр екен. Оған куә Азамат. Мәссаған. Hoş geldinizler. Hoş bulduk. Жалпы осы арнада, яғни хабар арнасында жақында жақсы бір жаңалық болады. Соны жеткізуге қоспырдей продюсер келіп отыр. Әсел және Айгүл. Сонымен қымбат көрермен 5 жұлдыз деп аталатын жоба жайында біз сіздерге ақпарат жеткізгіміз келеді. Осы аптадан бастап, иә? 19:00-де. 19:00-де. Әр сенбі хабар арнасында. Жақсы. Дәл қазір қымбатты көрермен сәл сіздерге толықтай түсінікті болу үшін назарыңыз экранда болсын. Хабар арнасында 5 жұлдызды студия, 30 сарапшы, көптен күткен мега жоба, 5 жұлдызды тәлімгер, өзіңмен ғана дей, жаңа формат, 5 өнер майталманы, жаңа есім, талантты танып, жұлдызын бірге жағайық. Керемет, мен вокал есіп отырған жоқ. Шоу бұл енді бұл бір образды өзгертетін. Үміткерден жұлдыз көре алдық па? Бұл мега жоба, мега жоба! 5 жұлдыз, 9-шы наурызда, 19:00-де. Хабар арнасында. Көрермендерге түсінікті болды ма формат? Сұрақ, неге 5 жұлдыз? Неге алтау емес, неге төртеу емес? Атының өзі айтып отыр, хронометраж айтты бізге, солай болсын деп. Өйткені 5 жұлдыз деген әрқашан сапаның белгісі. 5 жұлдыз. Жоғары сапаның белгісі. 5 жұлдыз, 5 деген баға. Сондықтан біздің қатысушымыз да 5-еу. Әселдің әдемі вариантын тыңдап болдық, мен айтайын. Себебі 4 жұлдыз бізде қазір болды. 3 жұлдыз аз. 5 жұлдыз ең керектісі сол болды. Және ол әлбетте жаңағы немен жоғары сапаның синонимі саналады. 5 жұлдызды мысалға отель, 5 жұлдызды 5 деген баға. 5 деген баға. 5 баға, 5 жұлдыз. Жақсы қыздар, концепцияға 5 жұлдыздың қатысы бар ма, жоқ па? Әрине, 5 әр бағдарламада еліміздің 5 танымал жұлдызы өздерінің жобаларын, өздерінің шәкірттерін жобаға алып келеді. 5 жұлдыз келеді, 5 жаңа жұлдыз жағады. 5 жұлдыз келеді, 5 жаңа есімді көрерменге таныстырады. 5 жұлдыз студияда. Ғажап. Көрермен не алады? Көрермен жақсы ән тыңдайды. Әдемі жаңағы өздерінің сүйікті әртістермен қауышады. Жақсы жаңағы пікірлер тыңдайды. Және өте ауқымды жоба болғандықтан мен ойлаймын, жақсы кеш өткізеді деп. Жақсы музыка тыңдайды. Жақсы музыка болды ма, Азамат? Енді қатысушы ретінде көптеген қатысушы. Азамат бірінші бағдарламаның қатысушысы. Бірінші бағдарламаның ең бірінші қатысушысы. Жобаның шымылдығын ашқан. Шымылдығын ашқанда бұл жобаның маған ерекшелігі ұнағаны танымал емес қазір қаншама жас өнерпаздар бар. Мен сияқты. Өнерге, менің қатарластарым, менен кейіндер бар шығар. Өнерге деген өзінің таластары бар, өздерін көрсеткісі келетін үлкен өнер иелері бар көрінбей жатқан. Соларды ашатын бірден бір жобаның бірі деп ойлаймын. Осы уақытқа дейін қымбатты көрермен, Әсел мен Айгүл сіздерге кавер шоу деп аталатын жобаны ұсынды. Аталмыш жоба 3 маусымға созылды. 4-ші маусымы неге болмай қалды? Болмай қалды дегенде бір өмір өтіп кеткенде. Кавер шоу тоқтап қалған жоқ. Кавер шоу болу әбден мүмкін. Кішкене жаңағы басқа да форматтарды сынап көрейік дегеніміз. Уақытша тоқтау ма? Негізі кавер шоу 3 жобаның 3 маусымның қорытындысы бойынша үлкен жоба болды деп айтуға, ауыз толтырып айтуға болады қазірдің күнінде. Біз жақында Шымкентке барып келдік, сонда бізге сол жердегі адамдар айтады, адамдар кавер шоу басталды деп бір-біріне айғайлап шақырады. Кавер шоу басталатын кезде үйде жиналып, кәдімгідей отбасылармен бірге көретін үлкен жоба болды дейді. Оның нарыққа да бергені көп, музыканттарға да бергені көп. Бір 3 маусымда 400 ән жазылған екен, 400 ән жазып тастаппыз. Сондықтан ол бірінен кейін бірі 3 маусым болды. Кішкене
әр жоба, әр формат сәл үзіліс болу керек, көрермен сағыну керек, материал жиналу керек деген сияқты. Сондықтан бұл проекті жабылды деп біз айтпаймыз, тоқтады деп те айтпаймыз. Оның болашағы да болуы, әрі жалғасын табуы әбден мүмкін, өйткені бұл халықтың жүрегіне, көңіліне жеткен жоба. Жақсы. Тыныс алып жатыр. Кейбіреулер былай сұрайды. Әнші бітіп қалды ма, ән бітіп қалды ма? Ән де, әнші де қазақта бітпейді. Aha, жақсы. Кавер туралы тағы да бір 42 минут айтуға болады. Тамаша, қымбат көрермен, бүгін біздің төрімізде кавер шоу атты музыкалық жобаны сіздерге ұсынған продюсер қыздар және әнші Азамат. Осы маусымда бұл екі ару және Мейрамбек Беспаевтан құралатын үштік шығармашылық ұжым 5 жұлдыз атты жобаны сіздерге тарту етеді. Қымбат көрермен, біз жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта продюсер ханымдар Айгүл Ақсамбиева, Әсел Тоянова және әнші Азамат Төрехан. Бес жұлдыз бағдарламасын шығарып жатсыздар. Осы бағдарламаға орай бір ойын ойнасақ. Қазір мен сіздерге бес атақты жұлдыздардың фотосын беремін. Жас әншілер, сіз соларды таңдап, топ 5 рейтингке қойып шығуларыңыз қажет. Өз рейтингтеріңіз ба? Иә. Кезек-кезек пен. Окей. Айгүл ханым. Талғам жаман емес. Қымбатты көрермен қыздар жұлдыздармен танысты. Енді Руслантай, қыздар талай жұлдызды таниды, біледі, олардың шығармашылығымен өте жақсы таныс. Қазір бізге өте қызық болып тұр. Әсел мен Айгүлдің бестігі. Кеттік, кім дайын? Мен дайынмын. Кеттік онда. Қошемет етеріңіз. Сіз кете тұрыңыз. Мында бар керек пе? Сонда мен көрмеймін, иә? Былай істейік. Қымбатты көрермен, сізге де бізге де қызық болу үшін бірінші бестен бастаймыз. 5, 4, 3, 2 және 1. Негізі, таңдау сұмдық енді. Бәрі жұлдыз, бәрі топ. Бәрі топты басқарып тұрған жігіттер өте маңызды дүние. Алайда, бестен бастаймыз. Бестен бастаймыз, иә. Шиза. Бесінші орын Шиза. Төртінші орында Садрадин. Мен қиналып тұрым. Үшінші орында. Мен де қиналып тұрым. Үшінші орында. Калифорния. Қиналып кеттім негізі. Келесі жобада Шиза мен Садыр келмей қалмасын. Сосын Арошка. Аро. Екінші орында Аро. Аро. Сонымен бірінші орында Райм. Райым. Руслан Тай, Айгүл, Азамат. Мен бағдарламаның басында айттым ғой. Қазіргі қыздар бәрібір жас жігіттердің басын айналдырғанды жақсы көреді. Менің ойымша, Әсел Райымды неге бірінші орынға қойды? Осының бәріне Ерке Есмахан кінәлі. Ал түсіндіріңіз. Айтып кеттім, бәрі топ. Бәрі топ бастап тұрған әншілер. Бірақ менің жасағаным жаңа леп алып келген ретімен қойдым. Яғни трендті бірінші Райым бастады. Өйткені жаным ау сенінен жаңа тренд. Самай бүшкі жаңа тренд. Аро өте аутентичный, өте нәзік. Ол да жаңаша жаңалық алып келген біздің эстрадаға жаңалық алып келді. Калифорния. Калифорнияның жаңалығын бәріңіздер білесіз. Жоқ жаным бастап тұр трендті. Садрадин. Садрадинда жаңа Садрадинның бұл төртінші орында қойып қойған себеп негіз бірінші орында да болады. Өйткені біздің
классикалық эстрадаға жақындау, бірақ та сонда дегенмен бұл Садрадин сияқты ән айтайыншы деп жүрген әншілер өте көп. Бұл да жаңа форма, жаңа тренд. 1-ші наурыздан 8-ші наурызға дейін ең көп әні шырқалған әнші ол Садрадин. Өйткен ана. Ана әнімен, я, қазір өте. Шиза, шизада рэп, жаңа формат. Рахмет. Бұл Әсел Тояновның нұсқасы. Я, менің нұсқам. Рахмет, рахмет, рахмет. Орынға шақырамыз. Маған өте қызық болып тұр, қымбатты көрермен. Айгүл Ақсамбиева бестікті қалай көрсетеді? Ортада Айгүл. Мен де қарап тұрайыншы. Бірден бастаймыз ба? Бестен бастаймыз ба? Бестен бастайтын болсақ, мен енді Әсел екеуіміз екі түрлі ойлайды екенбіз. Себебі мен 5-ші орынға Аронны қоям, себебі Аронны мен өте жақсы көрем, өте сыйлайым, бірақ қамшылағым келіп тұр. Қамшылағым келіп тұр. Осы мен себебі соңғы 1-2 жылда... Ол қамшысы Жан Ахмадиевтің қамшысы ма? Әрсен деген продюсердің қамшысы. Соңғы 1-2 жылда хит шығармай қойды. Еркелеп жүр ма, білмейміз. Көтеріл, Аро жұмыс істе көбірек. Мінекейіңіз. Калифорния. 4-ші орында. Себебі эстрадаға шыққан ең соңғы әншілердің бірі, жаңағы үлкен жолы енді-енді басталып жатыр, деп айтсақ болады. Енді-енді? Енді. Себебі мысалға ол Ародан кейін жаңағы масштабқа ие болды. Масштабқа ие болған әншілердің ішіндегі, қазір ең ірі әншілердің бірі болғанымен ең соңынан қосылғандардың бірі. Калифорния. Калифорния. Фархат. Фарам. Мына жақта кім? Ақын Шиза. Ақын Шиза. Ақын Шиза. Себебі? Ақын Шиза себебі оның енді қазақ рэп өнеріне, сөз өнеріне алып келгені көп. Және ол тынбай жұмыс істеп келе жатыр. Шымкентте жүріп ақ, бүткіл Алматыны шайқап жатыр. О, солай мен келдім. Ақын Шиза көрерменге жақын Шиза болып тұр. Жақын Шиза болып тұр, иә. Енді Райм. Трендтердің барлығын бастаған дискотека, 90-шы жылдардың дискотекасын аңсатып келіп, қанша жылдан бері топтардың барлығын басқарып келе жатыр. Екінші орында. Бірақ тұрмыз керек. Райым Райымбек. Бірақ 23-ші жылды шайқаған мына жігіт. 23-ші жылдың енді фавориті осы жігіт, оның еңбегіне мен бас иемін, оның қаншалықты әнді жазып жүріп, бүткіл гастрольдердің барлығына үлгеріп жүргеніне мен таңғалдым. Садрадин! Айгүлдің нұсқасы бойынша 1-ші орында. Қыздарға қошемет соқпай, ә? Әрбір көрерменнің жүрегінде бірден 5-ке дейін сатылап қоятын, 5 жұлдызы бар деп ойлаймын, сондықтан хабар арнасында жақында шығатын 5 жұлдыз жобасын көріңіздер, әділ бағасын беріңіздер. Руслантай. Ау, Аман Нұрзы. Әділет, біз бүгінгі бағдарламаны тағы да бір керемет қонақпен толықтырсақ деп отырмыз. Дәл қазір хабарлайық жобасының төрінде әнші Серік Ибрагимов қасылай. Жүрек тұнған сағыныш, ән жырымды алып ұш, шын зидағы өмірде махаббаттың балыныш. Сырлы сұлуын, махаббаттың жылуын, нұр болып құй құмарланған кеудемге. Күлім, күлім, күлімсің, арманымсың, шырымсың, бақытымсың, базарымсың сен. Махаббаттың жырынай, жүрегімнің сырынай, арман күлім, ажарымсың сен. Бастауы
сырнай, жүрегімнің сырнай, арман гүлім ажарымсың сен. Жазған заңдылық жан тербеген сазыңнан сенің еркем назыңнан жан гүлім ау жаралансам жазылған гүлім гүлім гүлімсің арманымсың шырымсың бақытымсың базарымсың сен махаббаттың жырынай жүрегімнің сырынай арман гүлім ажарымсың сен Bahtımsın, bazarımsın sen. Mahabbatın şırınay, şürekimin sırınay. Harman gülüm aşarımsın sen. Harman gülüm aşarımsın sen. Hoş geldinizler. Bravo! Серікбай, hoş geldin. Assalamualaikum. Барсың ба, есенсің бе? Сіздер менің қауышып отырғаным өте қуаныштымын. Шын жүректен. Біз өкініп отырған жоқпыз. Шын жүректен барлық қазақстандық аруларды, аналарымызды, әжелерімізді мерекелеріңізбен, төл мерекелеріңізбен құттықтағым келіп отыр. Сондықтан да осы орындалғаннан барлық қыз келіншектердің, аналардың, аруларының құрметіне. Вау! Тамаша. Мерекелеріңізбен қыздар. Рахмет. Қандай әдемі болып кеткенсіздер. Иә. Бағана бағдарлама басында айтқам, 7 мартта жігіті жоқ, екі қыз осы кезде. Әрең тауып алдық. Жоқ, мен просто гүл алып келе салуға болады не? Соны айтамын ба? Гүлім деген әнді алып келдім сіздерге. Жақсы. Не деген жерлерім бар өзімде. Серік, 5 жылда барсың ба? Тәлімгер ретінде мен бармын сол жерге. Яғни Серік Ибрагимов ол жобада тәлімгер. Яқтың кім? Айтпа. Сұрағанда айту керек. Шәкірдім өзім сияқты ерекше. Рахмет үлкен. Мен қолдап отырмын. Қамза ба? О, балам ғой ол шәкірдім. Отбасылық қатысып жатыр ма деп ойлаған ба? Жалпы мен ана оңай дүниеге енді әркімнің қолынан келе беретін шығар, бірақ мен кішкене қиынырақ дүние жасағым келді да, сондықтан да сол бағдарламаны көрсеңіздер міндетті түрде не үшін осындай әңгіме айтып жатқанымды түсінесіздер. А, жақсы, онда көру керек болды ғой. Міндетті түрде. Серік, осыдан бір жыл бұрын қымбатты көрермен шығармашылыққа келгеніне 10 жыл деп өзінің жеке кешін өткізді. Иә. Келесі кешті өткізуге 10 жыл керек пе? Рахмет. Негіз былтыр сол 9 жылдық деп бір өткізіп алдым. Республика сарайында. Биыл енді биыл болғанда осы 90 айында, 90 айында енді 3-4 ағай өтті ғой. 10 жылдық деп тағы да концерт өткізіп алдым. Сондықтан бір жылға толмай бір жылдың ішінде 2 концерт бердім ғой. А, 2 жеп биге шықтың ғой. Иә. Сондықтан ана ішіндегі өнердің бәрі тынып қалған ғой, шығару керек болды да, бір жылда шығарып жібердім бәрін. Ал биылдыққа қандай жоспар? Не істейін деп жатырсың? 24-тің жоспары. Шәкірттер тәрбиелеу. Жоспарлар өте көп. Негізі шәкірттер тәрбиелеу деген нәрсе енді өзіңді үлкен қылып жібереді, сондықтан мен әлі жас болғым келеді. Әзірге шәкірт тәрбиелемейміз. Бірақ десе де қолдан келгенше енді інілерге жол көрсету деген сияқты, ақыл тегін деген сияқты, ақыл айтып шама келгенше қолдаймыз. Көп деген ойлар бар, жоспарлар бар. Соны жүзеге асқаннан кейін айтқан жақсы көремін. Енді бәрібір істеп жатқан бір-екі жұмысыңнан сұрайын жаңағы лайықтан. YouTube жобасы. Лайықтаннан сұрай бер. Ол қалай жалғасын тауып жатыр ма, қалай болып жатыр? Әлбетте, иә, екінші сезон аяғына жақындады. Құдай қаласа осы
жаңағы осы 8-ші Наурыз қарсаңында соңғы 2-ші сезонның соңғы бағдарламасы болады. Одан кейін 3-ші сезонға дайындық үстіндеміз. Осы лайықты ән жобасы YouTube-та жақсы қаралым жинаған, өзім жақсы көремін негізі. Теледидарға шығаратын ойларыңыз жоқ па? Жаныңызда продюсерлер отыр дегендей. Сон, шынымен де біз Айгүлікпен, Әселікпен жақсы араласамыз, доспыз, коллегамыз, әріптеспіз. Осы кісілермен көбінесе ақылдасып тұрамын. Сондықтан да осы жаңағы айтқандай ұсыныстар келіп жатыр. Телевидение саласынан болсын, басқа да бір медиа өкілдерінен көптеген қызығушылық танытатын дүниелер болады. Соны ойланып жатырмыз. Бәріміз бірге ақылдасып не істейміз, қалай болады деген сияқты. Жақсы, сәтті болсын. Рахмет. Бір қызығы продюсер Алтынбек ағамыз болды ғой. Иә. Одан кейін өткенде бір интервьюді оқып отырдым да. Былай деп сұхбат берісің, мен ақшамның барын жаңағы үйдегі айнам көзге берем деп, иә? Қашан айтып едің сен? Мен ойладым енді, шығармашылығының басында ақшасының барын Алтекең алды, одан кейін айнам көз алды, серік қашан ақшалады деп. Жоқ, негізі менше осы шығармашылыққа келгенде ақшаны шамасы келгенше көп жұмсайтын адамдардың қатарынан, себебі тәуекелге көп барамын. Сондықтан да көп деген дүниелер жасадым. Сондықтан да енді айнам көзге тұрмыс тіршілікке байланысты ақша беруім мүмкін, бірақ шығармашылығыма міндетті түрде бірінші орынға қоямын да, сол жаққа көбірек ақша саламын. Жақсы, вокзалда қауышқан қыз әнінің шыққанына 10 жыл болды. 11 жыл болды. 11 жыл болды. Әуежайда қауышқан қыз қашан шығады? Әуежайда қауышпайтын мама. Ол жерде көзің жұмшып кетесің. Иә. Жақсы, қымбатты көрермен, біз енді продюсер қыздармен ойын ойнадық. Дәл қазір екі әнші Азамат ортамызда отырған кезде Серік және Азамат ортаға шақырсақ, продюсер қыздар өздерінің таңдауларын, шешімдерін және өздерінің қаншалықты мықты продюсер екендіктерін көрсетсе, сіздер қаншалықты мықты әнші екендеріңізді байқатсаңыздар, сіздерді ортаға шақырам. Олай болса, Азамат, Серік, ортаға келіңіздер. Жаңа ортаға келіңіздер. Ойының шарты қандай? Арттарыңызда екі планшеттер тұр. Мұнда біреуінде сөздер, екіншісінде танымал әндер жасырылған. Сіздер бірінші сөзді аласыздар, екінші әнді аласыздар, және сол әнді тек қана берілген сөзбен айту керексіздер. Ал қыздар оны тауып алу керек. Азамат, мынау сенің әнің. Мұндай ән. Көрдіңіз бе? Ал мынау қолданылатын сөз. Тәйт. Тәйт. Асықпа, Азамат. Музыкасын білесің? Білем, иә. Есіме түсіп отыр. Басқа сөздер қолдануға болмайды. Басталды. Тәйт, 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 тәйт. Тәйт, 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 тәйт. Тәй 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 тәй. 91. Тәй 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 Мен басқа жақта іздеп жүрмін. Яғни Азамат жеткізе алмадың. Азамат жеткізе алмадың. Мен жеткіздім ғой. Жеткізді емес. Жоқ, Азамат жеткізе алмай, жеткізді, күшті жеткізді. Болды? Мына қиыннан айтайын деп тұрмын, маған қиыннан түсіпті. Серік мырзаға өте қиыннан түсіпті. Өзінің әнін көрсетіп отыр. Осындай өте қиыннан. Қиыннан. Қолданылатын сөз? Ал қолданылатын сөз? Хайлайдым. Хайлайдым. Иә. Серік мырза, дайынсыз ғой? Бастаймыз. Хайлайлым, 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 хайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, хайлым, хайлым, хайлайлым, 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 хайлым, хайлайлым, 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 хайлайлым,
Хайлайлым, хайлайлым. Хайлайлым, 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 лайлым. Хайлайлым, хайлайлым. Хайлайлым, хайлайлым. Жаяу жүрем. Керемет. Рахмет, айтып. Келесі? Азамат, мынау сенің әнің. Жамбыл шақыру керек. Біздің музыкалық тілегіміз. Телекөрмендер. Музыкалық жоба жасап жүргенден кейін әдейі қойып жатырмыз. Дұрыс, дұрыс. Олар қазір атын есіне түсіре алмайды ғой. Ой. Кеттік. Қолданылатын сөз шап. Азамат шап. Дайын болсаң, Азамат шап. Шап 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 Сұра алмай. Анау қайырмасын. Сап, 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 сап. Маған көмектесуге болмайды, Азамат. Дұрыс айтпай жатыр, Азамат. Жоқ, дұрыс айтпай жатыр. Дикциясы сөздер анық емес болып тұр. Серік айтсыншы осы әнді, жеткізеді ау. Давай солай көреміз. Жақсы, жоқ, мен өзім әнім бар. Серік шапты айтып көрш. Шапты, шауып көрш. Көрейік. Тура солай болады қазір. Ой, бұл болмайды екен. Сөз, сөз, сөз. Шап болмай қалады екен. Дұрыс ұстаса. Дұрыс ұстаса. Жүрегімнің түбінде сақтарма. Сырларымды ақтар, жоқтарма. Мен әнімді сүйгенім ақтар. Кешірші Нұрбулин. Кешірші Нұрбулин. Бұл болса бала. Жаңа әндерінің бірі болса керек. Енді Серіктің кезегі. Просто мен жеңуім керек та. Серік мырза, мынау сіздің әніңіз. А, болды ғой мына кез. Жоқ, енді не сөз? Иә, айтшы мен. Аха. Өлек білді. Ау. Мхм. Қолданылатын сөз о ғанибет. О ғанибет қо. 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 Дұрыс жауап. Керемет. Жақсы. Бұл сапалақ. 2-0. 2-0. Елге сәлем айтам. Кеңісінде елім арнайым. Құтсам егер. Кеттік. Әнді түсіндік. Қолданатын сөз. Беуде. Беуде. Азамат, давай. Беуде. Жақсы, байт деген. Азамат, саған дайым. Бастаймыз. Беу, беу, беуде. Биу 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 биу. Еркексің, еркекпін мен. Еркекпін мен, Ғазизхан. 2-1. Алдым ау, алдым ау. Алдым ау. Молодец. Мына жігіт. Бала жігітін тұрып отырды. Ұзаққа баратын жігіт. Аха. Аха. Аха, болғанда. Аха. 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 Ана кісілер әмес беген. Қолданатын сөз ойпырмай. А, ойпырмай. Ойпырмай. Бұл қыздай. Табылмайды ау. Масылы отыр. Ал кеттік, ойпырмай. Тырсыңыздар. Тұрсамыз енді біз. Ойпырмай май, ойпырмай, ойпырмай май, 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 май. Ох, ойпырмай, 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 ойпырмай. Әдемі айтып отырсыз. Дұрыс жауабы көз моншағы. Көз моншағы. Біз
Қолданылатын сөз. Пақ шіркін. Серік сатып алып жатыр. Дайынсың ба, Азамат? Дайын болсаң, кеттік. Пақ шіркін, пақ шіркін, пақ шіркін, пақ шіркін, пақ шіркін, пақ шіркін, ай, пақ шіркін, пақ шіркін, пақ шіркін, пақ шіркін. Есеп 2-2. 2-2. Осы мен теңда тең болып, ойынымыз бітті. Аяқталды ба? Иә. Мен былай қылайын, Серік ағамыз жеңді дейін. Ойбай, жақа бауырым, бауырым. Жоқ, просто айтып қойды ғой мына жаққа, елге сәлем. Онда ағамыз. Рахмет, қайтадан онда. Ой, болса. Тең бе тең. Тамаша. Үлкен рахмет. Болды, рахмет. Дубл шапалақ. Неткен. Көрермен, біз оралдық бүгін бізде қонақта продюсер қыздар Әсел Тоянова және Айгүл Ақсамбиева. Әншілер Серік Ибрагимов және Азамат Төрехан. Жігіттер қыздар қош келдіңіздер. Тағы да бір мәрте. Бізде әр күнге арналған арнайы айдарлар бар. Дәл қазір айтарым бар айдары. Руслан Тай. Бір сұрақ. Гарри Поттер деген киноны кім қарады? Шапалақтаңыздаршы, білесіздер ма? Білесіздер ма? Гарри Поттер киносын білесіздер ма? Сол киноны кеше қайтадан қарап шықтымда басыма бір ой келді. Хогвартс деген мектеп шын мектеп болса не болады екен деген. Әрине, бірақ Англияда. Ал біздің Қазақстанда біз білмейтін өзіміздің сиқыр мектептеріміз болса. Аты андай Хогвартс емес, аты қазақи андай Қазақстан Республикасының сиқыр және сиқыр ғылымдарының аға өле атындағы нөмірі 32-ші қазақ сиқыр мектептері. Қазақ сиқыр мектептері. Бүткіл мектепке ұшатын өзі бірақ спортқа. Ол мен директор ұшат. 15 сиқыр волшебный палочка бар, сиқыр таяқшылары. Комиссия келген кезде шығарады. Дым практика жоқ, барлығын оқу керек, жаттау керек, сөйтіп, жақсы деп жаттайын десең, текст андай күрделі қазақшаға аударып тастағанда андай адам ағзасындағы эндорфиндер туғызатын ақпараттарды дементерлер өздері ерін жиілеп ойбай ай дементерлер түсіндім тек қана қандай пайда дейсің да. Гарри сиқыршы дипломмен шығады, шықса жұмыс жоқ, тәжірибе жоқ, себебі бүткіл жерде Волдемортың тумалары, Волдемортың тумаларына бару керек, амал жоқ. Ана кинодағы гоблиндердің банкін білесіздер ғой, сол жақтан Гермиона күнде звондайды. Гарри Поттер, кіміңіз болады, просрочкасын төлесінші. Иә, бүгін 7-ші наурыз, ертең мереке, мерекелеріңізбен қыздар. Сыйлықтан құрғалғысы келмейтін қыздар барлық сообщениелерге жауап беретін күн. Сыйлық белгісі бергісі келмейтін сараң жігіттер айқай іздейтін күн қыздармен. Бақтияр олай істеме. Досым бар еді сонда. Және гүл сататындар деп баюға дайындалатын күн. Ертең сыйлық қалап жүрген қыздардың құлағына алтын сырға. Қазірде бізге Америкадан wishlist дейтін зат келіпті. Яғни өзіңе керек сыйлықтардың тізімін жасап жігітіңізге бересіз, және жігітіңіз сол тізімнің ішінен жағдай қайсысына келеді, сол сыйлықты сіздерге береді. Өте тамаша зат, себебі біздер жігіттер тупоймыз ғой.
Biz tukoyumuz, biz namekti tüsünbeyimiz. Bizge Jan, mına şuba küştüken desin. Küştüken de jüribiriniz. Ya, sonduktan kızlar, jigitteriñizdi tekserip alıñızdar. Wishlistteriñizdi beriñizdir. Mini mahir go endi ya. Sol mini mahirdi alıp bergen jigit keyin özleriñizge şın mahirlaryñızdı da beredi. Endi osmen boldı. Barıñızga ülke rahmet. Bravo. Rahmet. Руслан Тай. Ал кыздар 8-ші Наурыз халықаралық қыздар мерекесінің қарсаңында отырмыз ғой. Кімнен қандай сыйлық күтіп отырмыз? Мен өзімдікін беріп қойдым жаңа басында айттым сразу. Жоқ. Шекте болсаң болады. Серіктікін алдыңыздар? Серіктікін алып алдық, иә. Есепке жоқпын мен де деген. Мен гүл қаламаймын. Мен гүлді аяймын 8-ші Наурызда. Жаңағы кешкісін далада жатқан тюльпандарды аяймын. Өте сырапшыл айгүл. 8-ші Наурызда. 9-ші Наурызда, 10-ші Наурызда жататын шығар, иә? Жоқ, бітеді. Бақтырады ғой. Мен гүл қаламаймын дейді, гүл қаламаймын мен. Одан да ысырап қол, ысырапқа көп ақша жұмсауда ысырап етпейтін бір дүние бар. Духи беріңдер шығар. Духи да қаламаймын. Ақша мен жіберіңдер. Мен гүл жақсы көремін. Мен гүлді өте жақсы көремін. Өйткені гүл маған көңіл күй сыйлайды, әдемілік сыйлайды. Сосын мен гүлді гүлдеп тұрған көргенде бір өмір жақсы екенін, осы өмірімізде гүл сыйлауға повоттардың бар екеніне қуанам. Яғни әселді гүлдің тағдыры алаңдатпайды. Алаңдатпайды енді. Жатса жата берсін. Жата берсін. Өзіне де сол керек. Жігіттер. Тағдыр сол дейсіз. Сіздер... Бос емес. 8 мартта мен бос емеспін. Мен заказым бар. Басқа жақ етеді. Қандай сыйлық дайындап қалада жоқпын. Жақындарыңызға. Мен жалпы өзім бір подарка алып сондай ондайға мүлдем жоқ екем. Ақшасын айтарсыз. Ақшасын жібере салайыншы. Соны ақшамен бере салайыншы. Романтик емессің. Гүлдің жағынан ғана романтикпін мен, болды. Гүл ғана бере аламын, қалған ештеңе. Біреулер жемпір сыйлап атады, біреулер бірдеңе, бір күшті бір... Ондайға идея жоқ менде мүлдем. Мен жалғыз емес екенмін ғой, ондай адамдар бар екен. Бар, бар, бар. Бәлкім Азамат романтик. 8-ші Наурызда ең қатты шығынға ұшырайтын ол мен. Өйткені менің 5 әпкем бар, мамам бар, келіншегім бар. Олардың барлығына бірдей қылып алып беруге тырысамын. Мен негізі романтик па? Жоқ, романтик. Жоқ, негізі... WhatsApp-тан переслать десең болады. Кредит бар дейсіз ба? Әпкелеріме үлкен гүлшоқтарын апарып, жаңағы қасына күшті шоколадтарын апарып беремін. Енді білмеймін, енді сұраймын негізі, не қалайсың? Мүмкін қолымнан келіп тұрса, қазір алып беруге тырысамын деген сияқты. Бірақ қазір мен бірден айтып қояйын, 8-ші март, 9-ші март, 10-ші март мен қалада жоқпын, еш жерде жоқпын, жұмыстамын. Сет ұстамайтын жерде. Жалпы қыздар, осы 8-ші Наурыз мерекесінің маңызы не сіздер үшін? Негізі 8-ші март мерекесі бірінші кезекте мен үшін әйел тепе-теңдігі, әйел гендерлік тепе-теңдік туралы айтылатын үлкен... Арамызда бір феминист бар екен. Мен феминист емес. Мен феминист, ну, феминист болғанда ешқандай ода жаман ішінге жоқ. Негізі бұл әйел тепе-теңдігі жайлы, және әйел тағдыры жайлы, әйел махаббат туралы айтатын бір маңызды күн. Аналардың мерекесі, қыздардың мерекесі, көктемнің басы. Мен үлкен жаңағы сондай саяси, әлеуметтік проблемаларға бармаймын. Бергі жақтан қайрамыз, қуаныш. Сондықтан енді мерекелік күнді ауыр тақырыптарға тіремеймін. Қадірлі қыздар, аяулы аналар, мерекелеріңіз құтты болсын. Қадірлі қонақтар, біздің уақытымыз аяқталуға жақын, сондықтан да әдеттегідей Руслан Тай бір керемет ойынмен бүгінгі бағдарламаны түйіндесек болады. Назарымыз экранда болса, сіздерге арналған бір ерекше ойын бар. Құрметті қонақтар, бұл караоке ойыны. Мына жерде Қайрат Нұртастың белгілі әні «Алматын түндерай» ән бәріміз бірге айтамыз. Және экранда берілген тапсырмаларды әнді айта отыра орындаймыз. Мәселе қайда жатыр? Мәселе қайда жатыр? Олай болса барлығымыз тұрып ана жерде көңіл көтерейік. Аман мырза.
Kızcıklar, nazarımız ekranda olsun. Birge aytamız ba, kezektesip aytamız ba, körik. Barlığımız birge aytaq, barlığımız birge tasma bolduq. Barlığımız birge köngül köterik. Körmendər, şapalaqtap qosulıp oturuñızlar. Serp bastasın edi. Jılap aytamız ba? Jılap aytamız. Açardım gözüm uzanım. Bir gülüm buna kaldı. Şürürüm sizgin yıllıkları. Bir gülüm sıra sardı. Çayırdı gözümüye canım. Kolum benim de. Almadığının çözüldü. Ölerim. Bakarım gülüm kege. Almadığının günleri. Bağlamaktan Canda bugün gözümün şarabında. Sağdım salsa bende canım. Gelirsin turatma. Almadım da. Dindere ay. Alatağın salkın salanında. Almadım da. Dindere ay. Uykumda onlap sen alatında. Vay vay. Vay vay. Siko şakken salmağın. Mert sağan, anıldap. Продюсер қыздар Айгүл Ақсанбиева, Әсел Тоянова, әншілер Азамат Төрехан және Серік Ибрагимов. Бағдарламаны жүргізген Руслан Тай және Хамат Асхан көрермен өзіңе асығам. Сау болыңыздар. Қалла күнге сай болып, толықсып тұрар ай болып. Қызбалла күнге сай болып, толықсып тұрар ай болып. Қарақат көзді қасына, қарайсың күн.